Nazım Batır Karakerey Kabanbay men onun jara Gavhardan tuğan. Akesimen birge 18 ғасырда Kazak Jongar soğusına katısıp otan korğağan. 1745 yılı Jongar kontayşısı Kaldan Seren ölüp, Jongarlar'dın öz işinde taqqa talas bastalan. Осы сәтті ұтымды пайдаланған Аблай Хан Түркістан мен Сырбойындағы қалаларды азат етуді мақсат етеді. Жоңғар тарапынан Қалдан Сереннің ортаншы ұлы тақ мұрагері Sevendorjы шығады. Ол өзінің қалың қолмен Аблай әскерлерінен бұрын келіп бекініп алады. Аблай жаңа қорғанды алуды Қабанбайға бұйырады. Зембіректен жауған оқтан көптеген сарбаздар қырылып, Аблайдың қолы еріксіз кейін шегінеді. Нестерін білмей тұрғанда, Назым қазақ жасақтарының оң жақ тұсынан Sevendorjы тұрған төбеге қарай Қабанбай. Қабанбай деп ұран тастап суырылып шығады. Қыздың қолында не найза, не сойылы жоқ, бар болғаны қамшы ғана. Мұны көрген қалың қол шыдай алмай Аблай. Ақ жол. Қабанбай. Аблай деп айқайлап зеңбірекшілерді таптап өтеді. Жоңғарларды жеңгеннен кейін, Аблай қыздың осыншама ерлігіне риза болып, оған беліндегі соң алтынан соғылған белбеуін сыйға тартыпты. Аблайдың жоңғарларды толық талқандауына жол салған сол жеңісі Назымның атымен байланысты аталды.